Осы уақытқа дейін бір-бірімізді мүлдем білмеппіз. Сондықтан мен сенімен ажырасуды ұйғардым. Иә, менің де жүйкем шығарып бітті. Енді екеумізге бірге болудың қажеті жоқ. Сондықтан сотқа береміз. Бірақ бала менімен қалады. Қайдағын айтпа, бала анасымен қалады. Көп сөйлеме. Көрерміз. Оны әлі сот шешеді. Мен сенің осындай маман екеніңді білгенде, баяғыдағы жұмысқа алмайтын едім. Ертеңнен бастап жұмысқа шықпай-ақ қой. Мен сені қызметтен босаттым. Бұл не дегеніңіз? Болмашы қателік үшін жұмыстан қуғаныңыз қалай? Далбаса сөзді қой да, кабинетті босатшы. Бар. Бұл әрекетіңіз заңға қайшы. Мен сізді сотқа берем. Боссың. Алло. Ассалаумағалейкум. Сіз шарт бойынша келісілген тауарды уақытында жеткізе алмадыңыз. Сіздің компанияның кесірінен мен ел жұрттың алдында масқара болдым. Оның үстіне қыруар шығынға баттым. Білем, аға, мен сізге айттым ғой, мына ауа райына байланысты көліктер қиын жағдайға тап болған ескерткен жоқпын ба? Егер олай болатын болса, өзге жолдарын қарастырып, тауарды жеткізетін уақыт болды ғой. Ал заттар әлі күнге дейін жеткен жоқ. Иә, білем аға. Қалай да жеткізем заттарыңызды. Егер бұлай жалғаса беретін болса, мен сізді сотқа берем. Сабыр сақтаңыздар. Кез келген мәселені сотқа жеткізбей шешудің жолын білесіздер ме? Ол дауды медиация арқылы шешу жолы. Оның тиімділігі дау тез әрі құпия жолмен шешіледі. Міне Атырау қалалық сотында медиация кабинеті жұмыс жасайды. Қаласаңыздар, медиатор маман сіздерге көмек көрсете алады.